Құрметті достар, бұл видео тіл мерекесіне қатысты өткізілген іс-шарадан қысқаша үзінді десек болады. Қыркүйек айының басында мемлекетімізде тілдер мерекесі арнайы аталып өтіледі. Соның құрметіне биылғы университетімізге түскен қазақ тілі мен әдебиеті мамандығына бірінші курстың студенттері, бірінші 101-топ әлі аудиторияда бір бірімен танысып үлгермесе де, Қазақстанның түкпір түкпірінен онлайн бір бірімен байланысып, қысқаша видеоклип дайындаған екен. Содан қысқаша ғана үзіндіні ескерткіш болсын деп ұсынайын деп отырмын. Себебі тіл ол қасиетті, тіл ол қадірлі. Туған жер тұғырың, туған тіл қыдырың дейміз. Өз тілің бірлік үшін, өзге тіл тірлік үшін деп жатамыз. Тіл ұлтыңның сүйенетін тамыры, сыйынатын тәңірі дейміз. Ана тілің 60 тілге татиды дейміз. Тіл достықтың алтын көпірі дейміз. Пілден де тіл күшті дейміз. Кексіздік те тілсіздіктен басталады дейміз. Сонымен қатар, бала күннен өздеріңізге таныс ана тілдің арым, ана тілің арың бол, ұятың болып тұр бетте, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте дей отырып, ана тілімізге құрмет көрсете отырып, Мәшһүр Жүсіп Көпеевтің мына түркі тілдерінің, түбі бір түркі тілдерінің ішіндегі ең құдіреттісі, ең құнарлысы қазақ тілі деген еске сала отырып, әлбетте, ана тілге құрмет көрсетіп өлең жазбаған, тақырып арнамаған ақын жазушы кемде кем. Әйтсе де өзге тілді жазушылардың ішінен мен сіздерге Герольд Бельгердің қазақ тілі туралы ой толғамдарымен танысыңыздар деп айтқан болар едім. Олай болса, кезекті студенттеріме берейін. Олардың да студенттік өмірінің алғашқы күндерінен ескерткіш болып қалсын. Сәлеметсіздер ме! Сіздерді Халықаралық тілдер мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Хэлний баяран мэнд хүргэе. Сәлем, Diller bayramыңыз mübarek. Bonjour, Bonjour, Koens language teach. Тіл байрамдарыңыз құтты болсын, бір туған. Вашер happy holiday. Merhaba, dil bayramınız kutlu olsun. Hi, happy language holiday. Bhashauhi Chotipar Patai. Bivana, giornata della Lundvia. Guten Tag, herzlichen Glückwunsch zum Tag der Sprache. 大家好，我祝贺你的文假期。 Felicitaciones por la festa de los idiomas. Bună ziua! Vacanțe de limbă fericite! Hello, nama saya Mahabat. Selamat atas liburan bahasa. Tiller bayramı bilen tebriklayman. Onun hayır 축하합니다. Odadun Saidadun Leonidovadi. Привет! Поздравляю всех с праздником языков! Студенттерімізбен таныстырар болсақ, Молдақұл Сымбат Жүнісбайқызы, Құсайынова Аружан Ержанқызы, Жиенбай Аружан Дүйсенбайқызы, Сағынышева Ақбота Мұратқызы, Медербек Зілхан Бағланқызы, Сақтапбергенова Балқия Байғанқызы, Бейсенбай Гүлзира Маратқызы, Егінберлі Гүлбағида Азаматқызы, Жарылқасымова Ақбота Есетқызы, Сайлау Несібелі Ерланқызы, Тойбек Шұғыла Сәбитханқызы, Тұраубай Аружан Манелқызы, Жексенбиева Ұлғаным Жетпісқызы, Абдулла Арайлым Белгібайқызы, Абылаева Махаббат Абылхайырқызы, Қойбек Айша Ернұрқызы, Кенжебекқызы Айша, Ербай Әсем Ғалымжанқызы, Бексадық Аяла, Абакова Айкүміс, Бикен Аида Арыстанбекқызы, Тоқтарбек Жазира Жармұханбетқызы, Момбай Ақмейір Қайратқызы және Абылла Әйгерім Асқарқызы.